Сталкинг дерт пе, қылмыс па? Мен уже шаршадым, уже бар ғой, уже қорқамын. 4 жыл ажырасқаныма сол кісі маза бермейді, тыныштық бермейді өмір сүруге. Экс күйеуіңізбен танысқаныңызға, шаңырақ көтергеніңізге неше жыл болып еді? Жігіттер өзара спор болған екен. Қандай спор? Өз еркімнен тыс мен алқап шығып кетті. Сонда бұл жерде сезім емес, бәс деп тұрсыз ба, спор ма? Иә, спор болған. Тирандығын қалай көрсететін? Ішіп келіп құтырады. Ұрып соға ма сізді? Ұрып соғатын, ұрып соғатын мен. Бірақ әкесі всегда мені қорғаштайтын. Балдардың көзінше жаңағы жаман ұят әдеттерді көрсетіп, тыр жалаңаш жүргені. Ішіп алып. Сау ма? Ішіп алып. Ойға сәйкес келмейтін өзінің басындағы жабысқақ ойлар. Неден туындайды ол? Паранойя. Әділдік алаңы 31 арнада. Сабақтардың соңында бір сағат өтіп кетті, әлі ойланып отырмын, қалай жеткіземін, не айтамын деп. Енді кеше болған жағдайды айтып берейін. Мен Инстаграм парақшасы бар, сол жерде мен сөйлесіп отырамын, пікір алмасып, жазған адамдарға жазып. Бір жігіт жазып жүрген маған, Дінмұхаммед деген, ПСЖ Реал қашан ойнайды, осындай да осындай деп. Сонымен пікір алмасып, жазысып жүргенбіз. Бір кезде кеше маған бір сурет жіберді, аға, мен осындай баламын деп. Мен не істерімді білмей қалдым, не жазарымды білмей қалдым. Көмектесе аласыз ба деді. Ол жағдай енді білмеймін, өте ауыр, кәдімгідей қабылдадым, мен қатты қабылдадым аяқ асты, өйткені күтпедім. Мен осындай баламын деп келіп тұрғанда, жап жас 16 жастағы бала. Бірден әрине көмектесемін дедім қолымнан келгенше. Мен сенің Каспи Голдыңды бәрін жібер салайын, енді сөйлей аласың ба деп едім, сөйлей алады екен аздап. Содан кейін видеозвонокқа шықтым. Видеозвонокпен сөйлескенде жүрегім кәдімгідей быт шыты шығып кетті ғой жүрегімнің. Сондықтан, достар, бір қазаққа, бір қазақтың баласына тамшыдай болсын көмектесейікші. Фифа ойнап жүргендер бір күн фифа ойнамай ақ қояйық, суши жеп жүргендер бір күн суши жемей ақ қояйық, ставка қойып жүргендер бір күн ставка қоймай ақ қояйық. Жалпы бір күн бір нәрсені қысқартып, Димаштың еміне үлкен бір көмек жасап берейікші. Негізі садақа деген, садақа деген саған келе жатқан қауіптің бетін қайтарады екен, саған келе жатқан жамандықты тоқтатады екен. Сондықтан да, достар, Димашқа да, өздеріңізге де бір үлкен жақсылық жасасаңыздар. Димаш Ақтауда тұрады, анасы бар, бір қарындасы бар, бір інісі бар. Анасы жұмыссыз, әкесі жоқ екен. Сондықтан, достар, қазір мына Ютубты көріп отырсыздар, басқа жаққа ауысып кетпей, басқа жерді аралап кетпей, қолдан келгенше бір минут қана уақыттарыңызды бөліп, Димашқа көмектесейік. Бір минут қана уақыттарыңызды бөлесіздер, болды. Садақаның, сауаптың үлкен кішісі болмайды. Әркім қолынан келгенше көмек жасасаңыздар. Мына жерде Димаштың өзінің ана Голды, осыған жіберсеңіздер. Біз 10 мыңбыз деп мақтанғанымыздан ешқандай пайда жоқ, ешқандай қайыр жоқ шығар, бір қазаққа көмектесе алмасақ. Сондықтан да Димашқа көмектесейік. Қайта қайта өтінбей ақ қояйын, мен сіздерге сенемін, барлықтарыңыз жүректеріңізде жылуы бар, жанашырлық бар, себебі сіздер қазақсыздар, қазақтың қанында бар бір біріне көмектесу деген. Димаш бауырымызға Алла тағала жар болсын, шипа берсін. Ал Димашқа көмектескендерге Алла разы болсын. Рахмет. Теңіздер шөккен кезде сұралар бәрі, сұралар сол күн, сұралар бәрі, сұралар.